Kök bayrağımız, jelbirep, ən ranımız asqaqtap, el tıñbamız, törümüzge ilingen sätten bastap, tarihimizde tügündeuge kiristik. Ötken günnin qaltarıstarına tereng üngülmey kelecektin qamın küyttew qiyin ekenin birden uqtuk. Memleketimizdin tarihi bastauларына jetelegen biraz is atkarıldı deytin bolsaq, sonıñ negizgileri mädeni mura bağdarlamasımen astasıp jatır. Mädeni mura bağdarlamasının ayasında tabılgan jadigerler Şvitsariyadağı Bern tarihi müzeyinde de tur. Женевага сапары кезінде Қасым Жомарт Тоқаев Анри Мозер топтамасындағы 19-шы ғасырдың қолөнер туындыларын арнайы барып тамашалады. Қазақ даласын аралаған саяхатшылардың ішінде Анри Мозердің еңбегі әлі де зерттеуді қажет етеді. Ол Орталық Азияға, оның ішінде Қазақстанға 4 рет келіпті. Кейін бұл сапарларда көрген түйгендері мемуарларына азық болады. Ал жол жөнекей жинаған жәдігерлерінің біразы Берн тарихи музейінде сақталған. Қолындағы қорды кезінде Анри Мозердің өзі осы музейге табыстапты. Мәселен, сапар кезінде президентке көрсетілген 8 метрлік барқыттан жасалған тұс күлемде хан сұлтандардың билер мен байлардың отыратын орындары белгіленген. Ханның орнын жазбай тануға болады. Алтын және күміс жіптермен кестеленіпті. Бұл бірегей жәдігер. Бірегей дейтін себебіміз мұндай тұс күлемнің еш жерде тіпті Қазақстанда да баламасы жоқ деседі. Екіншіден, сол кездегі қазақтардың қоғамдық құрылымынан хабар береді. Ал тереңірек үңілсек, бұл қазақтың құнарлы мәдениетінің бір көрінісі. Анри Мозердің топтамасында қару-жарақтың түрлері мен ат әбзелдері де бар. Президент Тоқаевтың Швейцарияға сапары осындай мазмұнды мәдени бағдарламамен түйінделді. Ал сапардың өзі тұтастай алғанда нәтижелі болды. 301 миллион доллар болатын 6 коммерциялық келісім бекітілді. Нұрсұлтан мен Базил арасында ұшақ қатынайтын болды, ал отандық қазба кекпесі Швейцарияда тіркеліп, кейін Еуропаға экспортталмақ. Женева сапары туралы Рауан Мыңбаев әңгімелейді. Швейцария әлемге швейцар сағаттарымен әйгілі. Альп таулары да алыстан мен мұндалай. Бұл елді өзгеден ерекшелейтін әуелгі екі қасиет осы. Еуропаны қазір коронавирус қаупы қайта қыспақ қалды. Омикрон штамы әлем елдерін карантинді қайта күшейтуге мәжбүрледі. Енді оған қарсы вакцинаның қаншалықты әлеуетті екенін анықтау міндеті тұр. Президент конфедерацияға ресми сапарын дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының Женевадағы штаб-пәтерінен бастады. Тараптар коронавирустың жаңа штаммен күрессе, әрдайым бірге болу керектігін атап өтті. Қасым Жомарт Тоқаев екі маңызды алғашқы медициналық көмек пен денсаулық сақтау саласындағы қызметтермен халықты жаппай қамту бағыттарын біріктіру туралы ұсыныс айтты. Қазақстан мен дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы сенімді серіктес атанды. Бұны Қасым Жомарт Тоқаев пен Тедрос Гебрейесустың бірін-біріне деген құрметінен байқауға болады. Ұйым басшысы Қазақстан президентін тағы бір маңызды жиынға мейман етті. Бұл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы ассамблеясының арнайы сессиясы. Ұйым тарихында екінші мәрте ұйымдастырылып отыр. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы қоғамдық денсаулық сақтау жолындағы осы аса күрделі жаһандық күресте жетекші рөл атқарды. Ұйымға мүше мемлекеттердің бәрі және олардың денсаулық сақтау жүйелері ауыр жағдайды бастан өткерді және қиындық әлі де жалғасып жатыр. Коронавирустың жаңа әрі қауіпті штамдары әлем бойынша тез тарала бастағандықтан алдағы апталарда COVID-19 індетін жұқтырғандар саны айтарлықтай өседі. Жуырда оңтүстік Африка ғалымдары анықтаған омикрон штамы жаңа қауіп төндіріп отыр. Қасым Жомарт Тоқаев Біріккен Ұлттар Ұйымының Женевадағы өкілдігіне жетекшілік еткен жылдары жаһан жұртын алаңдатқан талай мәселені мінберден көтерді. Президент болғалы да сол жолдан айнымай келеді. Бұл жолы коронавирусқа қарсы вакцинаның жер бетінде әділ бөлінуі ең өзекті мәселе. Елдердің денсаулық сақтау салаларындағы теңсіздік те белең алды. Қазіргі пандемия денсаулық сақтау саласындағы ерекше төтенше жағдай болып саналмайды. Дағдарыс мемлекеттердің және ұлттық денсаулық сақтау жүйелерінің ішкі құрылымдық кемшіліктерін көрсетіп қана қоймай, жаһандық деңгейдегі күрделі әрі қордаланған теңсіздіктерді айқындап берді. Сондықтан Қазақстан вакциналардың әлем бойынша әділ таратылуын қолдайды және оған белсенді түрде атсалысады. Біз 2022 жылдың ортасына қарай жаһандық вакциналауды қамтамасыз ету жөніндегі дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының COVID-19 індетіне қарсы стратегиясын толық қолдаймыз. Жер бетіндегі әрбір дағдарыстың экономикалық салдары болады. Оны осы жолғы пандемия көрсетіп берді. Қазақстан дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымын сенімді серіктес санап қана қоймайды. Барлық бастамасын қолдайды.
Мемлекет башысының сапары экономикалық тұрғыда да мән маңызымен ерекшеленді. Әлемдік денсаулық сақтау ұйымы өкілдерімен кездесуден кейін президент жергілікті бизнес қауымдастықпен бас қосты. Талқыланған тақырып аясы кең. Ең алдымен Қазақстан мен Швейцария арасындағы тауар айналымын арттырып, ынтымақтастықты арысты ету жайы қаралды. Constructive dialogue is established and then businesses get involved. Егер конструктивті диалог орнаса және оған бизнес қосылатын болса, елдеріміз арасындағы қатынастар табысты болады деп санауға негіз бар. Бұған 30 жыл ішінде көз жеткіздік. Үкімет осындай ықпалдастық пен ынтымақтастықтың негізін қалай алады және солай жасауға тиіс. Бұған дипломатиялық және саяси құралдар, реттеу тетіктері, ынталандырулар, құқық үстемдігі қағидатын іске асыру және нақты қолдау шаралары арқылы қол жеткізуге болады. Қалған істің бәрін бизнес жасай алады және істеуге тиіс. Швейцария Конфедерациясы ұзақ жылдан бері Қазақстанның негізгі стратегиялық және инвестициялық серіктесі. Сол ынтымақтастық келешекте де нығая түседі. Швейцариялық әуежайлардың бірі Қазақстанға тікелей әуе рейсін ашуды жоспарлап отыр. Келер жылдың өзінде ел азаматтары Нұр-Сұлтаннан тікелей Базельге қатынап, Альпы тауларына саяхаттай алады. So our company is running the airport of Швейцариядағы үш ірі әуежайдың бірі Базельде орналасқан. Халықаралық әуе айлағы деген мәртебеге ие. Енді осы шаһар мен Нұр-Сұлтан қаласы арасында тікелей әуе рейсін ашқымыз келеді. Жалпы соңғы 15 жылда еліміз экономикасына салынған Швейцария капиталы 26 миллиард франкке жетті. Қазақстанда 40-тан астам бірлескен кәсіпорын ашылды. Ал екі жақты тауар айналымы 1,175 миллиард долларды құрады. Бірақ пандемияға байланысты көрсеткіш былтыр біраз төмендеді. 2019 жылы екі елдің арасындағы сауда айналымы 2,9 миллиард болатын болса, 2020 жылы бұл 1,7 миллиард көрсетті. Енді осы 21 жылдың 9 айының нәтижесі бойынша бұл 900 миллионға жуық қана. Қазақстанның экспорты көбірек Швейцарияға. Еліміз пандемиямен күресте тиімді вакцина шығарды. Оның індетке қарсы әлеуеті ғалымдар тарапынан дәлелденді. Қазір Қазақстанмен қатар Қырғызстанда ауруға қарсы препарат ретінде қолданылып жүр. Швейцария екпені жақын арада ұлттық деңгейде тіркеуді бастамақ. Сөйтіп Қазақстаннан препарат сатып алуға кіріседі. Бұл жерде M3 Group деген швейцариялық компаниямен келісім шартқа қол қойдық, меморандумға. Келісім шартының аясында біздер қазақстандық алғашқы Казвак вакцинаны болашақта осы Швейцарияда тіркеу және Еуропаға, Африкаға және Оңтүстік Америкаға шығару мақсатында жұмыс бірге жасаймыз. Бұл келісімнің екі елге де берері мол. Дей тұрғанмен технология толыққанды елде қалады. Қазақстан қазір Казвакпен бірге вакцинаның жаңа түрлерін шығарып жатыр. Екінші Казковакпи вакцинасы клиникалық зерттеулер фазасына кандидат ретінде тіркелді. Мемлекет басшысы жиында ағылшын құқығына негізделген Астана халықаралық қаржы орталығының жұмысы жөнінде айтты. International Financial Center in Central Asia. Астана халықаралық қаржы орталығы құрылымында саудасын қараудың жедел баламалы түрін қамтамасыз ететін халықаралық арбитраж орталығы құрылған. Қаржылық қызмет көрсететін орталықтың қатысушылары 2066 жылға дейін корпоративті табыс салығы мен қосымша құн салығынан босатылған. Шетел валютасына визалар мен жұмыс күшіне қатысты талаптар оңтайландырылған. Біздің биржалық алаңымызда әлемнің 59 елінен мыңнан аса компания бар. Инвестициялық форумда 6 коммерциялық келісімге және 10 коммерциялық емес құжатқа қол қойылды. Оның ішінде ауыл шаруашылығы, медицина, көлік және мұнай химиясы салаларын қамтитын маңызды жобалар бар. Жақын арада біздің компания Тараз қаласында өсімдіктерді қайта өңдейтін зауыт ашуы мүмкін. Қазақстан территориясы жағынан үлкен мемлекет. Осындай үлкен аумаққа қайта өңдейтін бір кәсіпорын керек. Президент Швейцарияға сапарында бірнеше екіжақты кездесу өткізді. Біріккен ұлттар ұйымының Женевадағы бөлімшесінің бас директоры Татьяна Воловаевамен жүздесуінде Орталық Азиядағы ахуал, Ауғанстанға көмек көрсету жөніндегі миссияны Алматыда орналастыру мәселесі, орнықты даму мақсаттары бойынша өңірлік орталықты өз аумағында құру жөніндегі Қазақстанның бастамасы талқыланды. Ал Халықаралық Қызыл Крест комитетінің президенті Петер Маурерге репатриация және реинтеграция отбасылардың қауышу және қақтығыс аймақтарынан оралған азаматтарға психологиялық көмек көрсету мәселелері сөз болды. Әрі қазақстандық әскерилердің бітімгерлік миссияларға қатысу географиясын кеңейту жоспары айтылды. Сондай-ақ дүниежүзілік сауда ұйымының бас директоры Нгози Аконжо Ивеала мен министрлер конференциясын өткізудің жаңа мерзімдері талқыланды. Бұл маң Женева қаласының ежелгі орталығы. Шаһардың дамып өсіп өркендеу кезеңі осы жерден басталады. Ал мына шіркеу ғасырлар бойғы тарихты ішіне бүккен. 13-ші ғасырда бой көтерген ғибадат орны секілді сәулет нысаны қазір жер жүзінде жоқтың қасы. Сонысымен құнды әрі қасиетті орында президент Қасым-Жомарт Тоқаевты салтанатты қабылдау рәсімі өтті.
Швейцария халқы президенттерін жыл сайын жаңадан сайлап отырады. Биыл бұл лауазымды Ги Пармалин атқарады. Жергілікті уақыт бойынша кешкі сағат 7-де басталған келіссөздер үшін Берн қаласынан Женеваға арнайы келді. Мемлекеттер басшылары шағын және кеңейтілген құрамда кездесулер өткізді. Өзара сенім жағдайындағы жүздесуде Қазақстан мен Швейцария арасындағы саяси, сауда-экономикалық, инвестициялық, қаржы салаларындағы көп жоспарлы ынтымақтастықтың келешегі талқыланды. Швейцария Қазақстан секілді әлемдік мұхитқа шығар жолы жоқ мемлекет, бірақ Еуропадағы маңызды саяси жерде орналасқан. Әлемдік ұйымдардың бас кеңсе штаб-пәтерлері осында орын тепкен. Екі ел басшылары Бреттон Вуд институттары халықаралық ұйымдар аясындағы өзара ықпалдастықты қарастырып, аймақтық күн тәртібіндегі мәселе Ауғанстандағы жағдай мен осы елге гуманитарлық көмек көрсету мәселесін сөз етті. Екі елдің байланысы бұдан да тереңдей түсуге тиіс. Женевада жергілікті бизнес қауымдастықпен кездескен президент бірнеше жобаның қолға алынуына түрткі болды. Тараптар бірлесіп вагон шығаруға келісті. Швейцариялық компания елімізде еуропалық стандартпен машина жасау кәсіпорнын ашады. Ол енді әлемдегі ең адам таситын вагондардың лидері деп айтуға болады. Шыққан вагондары өте жаңа технологиямен шығарылып жатыр олар. Содан кейін өте жоғары сапалы. Бізге ол әрине компетенция алуға, өзімізге, біздің инженерлерге, біздің кәсіпкерлерге жақсы болады олардың технологиясын. Біз пайдаланатын боламыз. Вагон құрастыру зауыты елордада орналасса да, бұрыннан бар, бірақ өндірісі тоқтап тұрған өндірісті қайта жандандырады. Жобаны еліміз тарапынан Қазақстан темір жолы компаниясы қаржыландырады. Президент сапары аясында белгілі дипломат және саяхатшы Анри Мозердің бірегей экспонаттар топтамасын, қазақтың барқыттан жасалған тоскүлемін тамашалады. Аталған жәдігерді Қазақ Сұлтаны Баймұхамбет 19-шы ғасырда швейцариялық дипломатқа тартып өткен. Қазір бұл бұйым екі елдің арасындағы өзіндік символ іспеттес. Қазақтың байырғы тұрмысын бейнелейтін музейде жүздеген жәдігер сақтауда. Қасым Жомарт Тоқаев құнды әрі ғылыми тұрғыда маңызды мұралардың Қазақстандағы көрмеге қойылатынына сенім білдірді. Рауан Мыңбаев, Ербол Дайыров, Дулат Ентебеков, Алмас Омарғалиев президент телерадио кешенінің көмегімен Швейцариядан жеті күн.